Арнайы операция нәтижесінде Охотзоопром республикалық мемлекеттік қазыналық кәсіпорнының инспекторы Нұрғалиев Ерлан Балғабекұлын өлтірді деген үш күдікті қолға түсті. Олар Қызылордада ұсталды. Қазір уақытша ұстау изоляторына қамалды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде деп хабарлайды Ішкі істер министрлігі. Естеріңізге сала кетсек, 13 қаңтарда Қарағанды облысы Нұр ауданы аумағында рейд барысында инспектор Ерлан Нұрғалиев пен Петр Ницикке браконьерлер шабуыл жасаған. 15 қаңтарда Ерлан Нұрғалиев ауруханада көз жұмды. Бүгін полиция қызметкерлерінің арнайы жүргізген операциясы нәтижесінде Охотзоопром республикалық мемлекеттік кәсіпорнының инспекторы Ерлан Нұрғалиевті қызметтік міндетін атқару кезінде өлтірген үш күдікті ұсталды. Олар Қызылорда қаласындағы жеке үйлерінің бірінде бой тасалаған, қазіргі уақытта айғақтарды жинауға бағытталған тергеу амалдары жүргізілуде. Үш күдікті де уақытша оқшаулау орнына қамалды, сотқа дейінгі тергеу жалғасуда.